Қайырлы таң, жігіттер. Иә, қатысушылары кеше Шымкенттен келген жігіттер бізге өзінің роботын таныстырған еді. Сендер өздеріңнің инновациялық бұйымдарымен таныстырсаңдар. Жалпы алдымен сіз біздің сүйікті Оян батырауымыз шақырған үшін алғыс айтамын. Ой, рахмет. Айта кетсек, бірінші менің есімім Амангелді Абай. Назарбаев зияткер мектебінің Атырау қаласындағы химия. Жерге қоя қойшы роботты қарап отырайық. Бағытындағы 12-ші босының оқушысы болып келемін. Жалпы осы роботтың бастапқы идеясы не деп сұрақ қойсаңыз, бастапқы мақсаты бұл қазіргі таңда көптеп қолданылатын кварцтау әдісі арқылы тазартатын бөлмелерді басқа адамдардың улануынан шектеу үшін және де қолайлы әрі көптеген адамдың қолдауынсыз жасалатын роботты жасау мақсат етеді. Яғни бір бөлмеге жібересіңдер, бұл жаңа ғана зиянды микробактерияларда ауаны тазартып береді ғой. Кәдімгі медициналық мекемелердегі бар кварцтау. Орнатылған ба қазірдің өзінде кварц ма? Қазір. Әлде бұл тек негізі ма, қаңқасы ма? Қазіргі кезде демонстрация үшін біз кварц лампа ретінде қарапайым светті деп қолданып отырмыз. Себебі егер де біз қондырсақ, ол қарапайым адамдарға зиянды болып келеді. Иә. Кварцты адам бар жерде неғылмау керек қой. Жаңа енді бұл өзі қалай кірді, мен қолдарына пульт болды ма, өзі не болды? Ол қалай бағыттадыңдар бері қарай? Ол мына Векс деген микропроцессор арқылы жүрдім. Жалпы осы робот бірнеше компоненттерден тұрады. Біріншісі ол жалпы негізгі конструкциясы. Ол Векс наборының компоненттен осы металл конструкциясы құрылған. Және де осы конструкция осы процессормен жүргізіледі. Бұл жерде енді бұның осылай жүріп тұруының бағдарлау керек, бағдарламалау керек, дұрыс қой? Бағдарламалау деген нәрсе қалай жүзеге асады, соны түсіндіріп өтіңдерші. Мысалға мен енді кинодан көргенімді білем, яғни бірдеңкені бір бағдарламасын жасау үшін ұзақ бір кодтарды теру арқылы соңында бір микрочипке орнатып, е? Солай ма? Осы роботты бағдарламау үшін біз компьютерге арнайы программа арқылы кодты жазып, мынаның ішіне құямыз. Сосын ол өзі автономды режимде жұмыс жасай береді. Жақсы. Енді бүгін, қателеспесем, жаңа VRO-ның соңғы күні, е? Финал ма бүгін? Е, жалпы бүгін. Үш кезеңден өттеді деп айтты кеше. Е. Сенде қай кезеңдесіңдер? Үшке өттіңдер ме? Е, жалпы үшке өтіп отырық финал ма. Сен жалпы ма? Қазіргі кезде ұлттық сайыс болып жатыр. Е. Осы ұлттық сайыстың ұтқан команда топтар әлемдік финалдарға барады. Осы жыл Дортмунд, Германиядағы Дортмунд қаласында өтеді. Қарыш айында. Енді жігіттер, осы бағанадан бері қарап отырмын, айтып жатсыңдар, иә, бағдарламалау керек мынаны, одан кейін мында тағы да бір техникалар бар. Осындай дүниені жасау үшін қанша уақыт кетеді? Жалпы біз санасында бір ай уақыт осы роботқа кетірдік. Бір ғана айдың ішінде жинап тастадыңдар ма? Бір ай. Ал қаражат? Қаражат бойынша жалпыма 70 мың теңге қаражатқа шықты. Мәссаған. Бөлек-бөлек аласыңдар ғой, иә? Бөлек-бөлек, иә, жалпы мысалы бастапқы процессор бек, мысалы 30 мыңдай шамасын тұрады. Камера және тағы да екі қосалқы процессор қосқанда жалпыма 70 мың теңге шығады. Мәселен, енді мына жобаны кварцтау дедік, иә? Медициналық мекемелер түсінікті, олардың өздерінің арнайы орнатылып қойған түрі болады. Бұл деген сендер үлкен кеңселерге, иә, мүмкін сондай жоспар ма? Жалпы коммерциялық тұрғыда бұл болашағында әлеуеті қандай? Дұрыс айтасыз. Жалпы айта кетсек, қазіргі кезде көптеген мемлекеттік және коммерциялық организацияларда көптеп кварцтау қолданады. Себебі кварцтау бұл өте тиімді. Яғни қазіргі кезде мысалы эпидемия болып жатқан кезде бұл өте тиімді болып келеді. Және де болашаққа туралы айтсақ, біз болашақта кварцтау үлкен блоктарды қолданып, энергия блоктар, яғни оны қондыру мақсат етеміз, және болашақта мемлекеттің көмегімен мүмкін субсидия арқылы біздің роботымызды көптеген адамдарға, көптеген организацияға тиімді етіп көрсетуге тырысамыз. Абылай, енді сен 8 жасыңнан бастап осындай дүниелерді жасап жүрсің. Жалпы саған не түрткі болды осындай бір дүние жасау үшін, осыны алып келу үшін? Бірдеңе бір түрткі болады ғой. Иә, жалпы менің ойымша бағдарламау бұл өте ауқымды әрі қызықты
өнер болып келеді. Себебі бағдарламауда сіз өзіңіздің ойыңызды шын өмірге келтіріп, оны түрлі проблемаларды шешуге мақсат етесіз. Және де сол 8 жаста бастап, түрлі механизмдерді жасап бастап, осы бірнеше жылдар бойы осы идеяға келіп, осы робот шығаруға ой түрткі болды. Бұдан кейін қандай да бір роботтар шығарасыңдар ғой. Иә, енді қандай робот шығарғыларың керек? Жалпы біз оқу саласында робот шығаруға мақсат етеміз. Оқу саласында? Ол қалай? Оқу саласында, яғни түрлі ауыл мектептеріндегі бастапқы проблемасы бұл жоғары технологиялық құрал-жабдықтардың жоқ болмауы, және оларды бір роботта ұйымдастырып, соны таратуға мақсат етеміз. Яғни ауылды елді мекендерде орналасқан мектептерге осында робототехниканы үйрететін бағдарлама жасаған келе ме? Жалпы, иә. Жақсы. Енді оны қалай түсіндіруге болады бағдарлама деген, яғни методикалық бір мастер-класс ретінде елді мекендерге қалай дамытқың келеді деген ғой. Пән ретінде енгізіп пе? Қалай? Жалпы оны әлі де ойлаудамыз, бірақ та бір құрал-жабдықтар, яғни түрлі механизмдерді бір тұтас корпусқа орналастырып, оны әрі дамытуына ойластырып жатыр. Енді мен қысқаша сендер туралы қолымдағы ақпаратпен көрерменді бөліскім келіп тұр. Абылай 8 жастан робототехникамен айналысады екен. Көп деген конкурсқа қатысқан, халықаралық инфоматрик жобасы аясында 2-ші орын алған екенсің, иә? Информатика пәнінен халықаралық академиялық олимпиададан 1-ші орын алған. Бағдарламалауға қатысты 3 жеке бағдарламасы бар екен. Робототехника қатысты 3 жобасы бар: SPS, LearnBot дейді, PedInstitut. Иә? Қазір бұларға тоқталамыз. Және Рауан 7-ші сыныптан бастап бағдарламамен айналысады екен, болашақта IT маман болуды армандайды. Қоржынында бір жеке робототехника жобасы бар. Және күн сәулесі панельдерінің шаң тозаңын тазалауға арналған жоба ол, иә? Ал енді Абылайдан біртіндеп бастайық. Үш робототехникаға қатысты жобаң: SPS, LearnBot, жаңа айтқаным сол ғой деймін, LearnBot деген сен, иә? Және ал SPS деген не? SPS бұл жалпы осы проектіміз, бұл Safety Place Cleaner, яғни айтылған кварцтау арқылы тазарту. Ал PedInstitut деген? PedInstitut бұл жалпы менің кішігірім жобам, ол көбінесе үйрету жағынан, яғни компьютер арқылы ақпаратты жеткізіп, оны мониторға шығару принципі деп айтуға. Дым түсінген жоқ, бірақ мақта келдей салай. Ал Рауан, сен жалпы өзіңнің жеке робототехниканың, өзіңнің жеке жобаң бар, иә? Иә. Ол туралы айтып берсең. Сіз айтқаныңыздай, ол осы күн сәулесі панельдерін шаң тозаңынан тазалайды. Осы біздің Атырау қаласында Назарбаев зияткерлік мектептің территориясында күн сәулесі панель тұр. Сол әсіресе Атырау облысында жаз кезінде өте көп шаң болады. Және сол осы ой мен осы роботты жасауға түртті деп айтуға болады. Яғни сол шаң тозаңды тазалайтын робот. Иә. Сен оны қашықтан отырып, әлде ол бағдарламаланып қойған, жібересің, белгіленген аймақ тазалап береді, болды. Мәссаған. Ол тазалайтынын, жалпы іске асатын қайдан білесіңдер? Алдын ала бір қандай да зерттеулер жүргізесіңдер ма? Эксперименттер жүргізесіңдер ма? Біріншіден осы робот жасауға дейін біз анализ өткіземіз. Осы әлемде қандай прототиптер, қандай аналогтар болғаны, сол осы ақпаратпен, осы біліммен біз уже өздеріміз. Басқа сабақтар шығын оқисыңдар сонда? Оған уақыт қала ма өзі? Оқия, уақыт қалады. Жақсы. Енді мен жаңа 70 мың теңгеге жуық қаражат кетті дедің, жұмсалды дедің, иә, мына роботты жинауға. Кім береді ол ақшаны? Мектеп бере ме, әлде өз ата-аналар береді ғой? Жалпы осы проекттің көбісін біздің шетелдік мұғаліміміз мистер Джон атты филиппиндық азамат мұғалім болып келеді. Жалпы өте үлкен үлесін қосқан адам болып келеді. Жалпы осы конструкция бізге бағыт-бағдар берген біздің ұстазымыз болып келеді. Және екінші Қазбек ағаймыз, яғни осы теория жағынан бізге білім берген адам, осы екі адам. Ал енді қараңдар, негізгі сұрақ, кез келген нәрсені жасауда өнертапқыш бар, суретші бар, әнші бар, барлығы енді сіздерді негізі шығармашылық адам деп айтуға болады, өйткені бұған идея керек, шабыт керек. Шабыт қайдан аласыңдар? Шабытты біз күнделікті өмірден аламыз, яғни адамдардың жүрісінен, және де жалпыма біздің өміріміздің азаматтығынан.
сен шаруан? Абай айтқандай, осы қарапайым адамдарға көмектесетін роботтарды мысалға тұрсамыз біз. Мысалы, осы робот мекемелердегі медикалық қызметкерлердің жұмысын ұңғайтады. Енді жаңа айтып отырсыңдар ғой, адамдарға қарап шабыт аламыз деп. Сонда адамдар қиналып жүргеннен шабыт аласыңдар ма? Жалпы шабыт дейді олмайды, ол жалпы уайымдаушылық деп келтіруге болады. Мысалы мен, иә, сендерге бір күшті бір тапсырма берейінші. Көмекші жасай аласыңдар ма маған үйге? Жақсы, қарастыруға. А? Қандай көмекші? Қандай көмекші болады? Екінші мен. Төрт баланы ұялмайсың ба? Тағы да робот көмекші сұрамайсың ба? Төрттен төрт жаққа жұмсап қойып жатып алған болады ма? Басқа да бір, білмеймін енді, ас бөлмеде жұмыс жасайтын ба, еден жуып сүртіп жүретін ба, бір әйтеуір бір көмекші болса деймін да осындай. Басты сөйлемейтін болса болды деші? Мүлдем сөйлемейтін. Жақсы, енді жігіттер, мен осындай құрметті көрермен, осындай идеяға толы, жаңағы Абылай айтқандай, адамның өмірін жеңілдетуге арналған идеяларымызды жүзеге асырумен жүрміз дейді. Осында жігіттер арқасында расымен де біздің қазір үйдегі тұрған кір жуатын машинамыз бар, басқа да машиналардың барлығы қазір өмірімізді оп-оңай етіп тастаған осы сияқты, қалай дейді, гений, талантты жігіттердің арқаларында. Жігіттер, бүгінгі енді байқауда жеңіс тілейміз. Одан кейін ел намысын, жаңа өздерің айтқан Дортмунд, Германия қаласында өтетін халықаралық байқауда да жеңіс тұғырынан көрінулеріңді тілейміз. Идеялар көп болсын. Сәттілік, студияға келгендеріңе рахмет. Енді бүгінгі күн жеңіспен бітсін деп айтайын сендерге. Бүгінгі енді финал деп отырсыңдар ғой.